Бүгін орталық алаңда Жамбыл облысы полиция департаменті жеке құрамдарының гарнизондық жиыны өтті. Онда аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев пен облыстың бас полицейі Жанат Сүлейменов ішкі істер органдарының үздік қызметкерлерін марапаттады. Қызметтік міндеттерін адал атқарып, жоғары нәтижеге жеткен азаматтарға құрмет көрсетілді. Сондай-ақ, мереке қарсаңында Нұр Отан партиясы жемісті еңбегі сіңірген партия мүшелеріне белсенді қызметі үшін төсбелгілері табыс етілді. Қызметі қауіпті әрі қиын тәртіп сақшылары қылмыстың алдын алып, халықтың тыныштығын сақтау жолында аянбай еңбек етіп келеді. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлерінің қылмыспен күресуге азаматтардың конституциялық құқықтары мен бостандықтарын қорғауға тиісті құқықтық тәртіп пен қоғамдық қауіпсіздікті сақтауда кешенді жұмыстар атқаруда. Бүгін аталған сала қызметкерлері құрмет қошеметке бөленіп, алғыс хат пен грамота табыс етілді. Мұндай елеулі марапат мен үшін үлкен абырой, сонымен қатар зор жауапкершілік жүктейді. Сондықтан алдағы уақытта елімізде тыныштығымен, қылмыспен күрес жолда күн-түн демей лайықты жұмыс жасап, тәуелсіздікіме қызмет ете берейік. Сондай-ақ, Нұр Отан партиясы облыстық филиалында тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған салтанатты жиын өтті. Шараға партия ардагерлері, депутаттық фракция мүшелері, сондай-ақ белсенді нұротандықтар қатысты. Аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев аталмыш шараға жиналған қауымды тәуелсіздіктің 30 жылдық мерейтойымен құттықтап, тұңғыш президентіміз елбасының тәуелсіздік тағылымы мақаласындағы және елдіктің жеті тұғыры атты қағидаттар жинағындағы басты құндылықтарға тоқталып, облыстың 30 жылда жеткен жетістіктерін атап өтті. Жиын соңында филиал төрағасы бас партияға еңбек етіп, қызмет еткен мүшелеріне белсенді қызмет үшін төсбелгілерін табыс етті. Келбет Шәмші, Руслан Сандыбай, Жамбыл Ньюс.